Kambağallıktan sebebi karajette emes, pikirleude. Ane osunday biz bilgen hem bilmegen mağlumatlar, jene de ömürde nazerge ilmegen kubuluslar haqqında bugün psikolog benen söhbet körsetuwinde söhbetlesemiz. Assalamu alaikum, Atıva telekanalının aziz ıqlaspentleri, kadirli tamasha köyler, özüñizge hem de ömiriñizge paydalı bolğan psikolog benen söhbet körsetuwinin nöbettegi sanı eferde. Al studiyamızda özleriñiz jaqsı bilgen, jaqsı tanıgan psikologlar Janıbek Jumamuratov hem de Raya Kuandikovalar. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Assalamu aleyküm. Al, Janıbek ağa, bugün kaysı nızamlık bolmasa kaysı tema hakkında söhbetlesemiz? Bugün köpçülük adamlardın sorağı boyunca arzu maksetlerge tez yerisu. Hem arzu maksetler hakkında aytıp ötemiz. Endi arzu maksetke yerisudun her kimnin özünün bir yolu var. Бирок энди бизлерге караганда психологлар илимге сүйенген халда өзлөрүнүн тажрибесине сүйенген халда албетте биз билмеген, биз күтпөгөн жолдорду көрсөтөт деген үмүттөбүз. Ал арзуу максатка эрисүүдүн кандай тез эрисүүдүн кандай жолдору бар? Көпчүлүк адам өзлөрүнүн тажрибесинен келип чыгып, я болмаса ар жерден эситкен маалыматтарга сүйенип, өзлөрүнүн билгенинше касындагыларга маслахат берет. Ушул нерсени айтып өткөн болар эдим көпчүлүк инсанга болар болмас маслахатларды ала бермөө керек. Себеби көп тажрибемизде көрүп атырбыз. Көп адамдар надурс билим алып коюп атыпты, надурс маслахатка дус кеп калып атыпты да, натыйжада көпчүлүк категе жол коюп атыпты. Биз арзу кылабыз. Ар бир инсан арзу кылады. Арзу башка, максат башка. Биз арзууну не кылабыз? Максатка айландыруубуз керек. Әне сонда ғана біздің арзуымыз, яғни мақсатымыз әмелге асады. Мысалы, көпшілік адам не қылады? Мен жақсы жасауды қалаймын, бақытлы болуды қалаймын дейді. Бұны тәжірибелерімде көп көремін. Көпшілік адамдарға сұрау беремін. Нені қалайсың десем, жақсы жасауды қалаймын. Мен және сұрау беремін. Яғни сіз анық емес айтып отырсыз. Нені қалайсың десем, жақсы жасауды қалаймын дейді және. Мен айтамын, және сұрау беремін. Яғни сіздің неңіз дұрыс болмай отырыпты. Нені қалайсың десем, бақытты болуды қалаймын. Хәм оларға түсіндіремін көпшілік адамға. Жақсы жасауды қалаймын деген бұл мақсатқа кірмейді негізінде. Хәм бұны әлем қабылламайды да. Яғни туры қабылламайды. Не үшін? Себебі біздердің әлемімізде сондай нәрсе бар. Әлемге анықтық керек. Анық болу керек. Біздің қалеуіміз анық болғанда ғана біздің арзуымыз әмелге асады. Яғни мақсатымыз әмелге асады. Міне, қазір бұны бір апуай қылып түсіндіремін. Мысалы, сіз базарға киім алуға бардыңыз. Мысалы, сіз еркек адам костюм шалбар алажақсыз. Бардыңызда сатушы шықты алдыңыздан. Не қалайсыз? Әлбетте сізден сұрайды ол. Сіз қандай костюмді қалайсыз? Сіз маған костюм шалбар бер дейсіз. Ол айтады, дұрыс, сізді түсіндім. Сізге қандай костюм шалбар керек дейді. Сіз жаңа айтасыз, яқ маған костюм шалбар бер дейсіз. Ол айтады, мен сізді түсіндім. Сізге қандай костюм шалбар керек дейді. Сіз жаңа айтасыз, яқ маған костюм шалбар. Кейінінде ол сізге, сізді түсіндім, қандай костюм шалбар қалайсыз десе, сіз не қыл деп айтасыз? Әй, мынау сөзге түсінбейді екен деп кетіп қаласыз. Бұл жерде біз не қылып отырмыз? Ол сатушыны айыплап отырмыз. Енді сол сатушыны әлем деп аламыз. Ал біз харидармыз. Біз жаратушыдан, яғни әлемнен сұрап отырмыз, жақсы жасауды қалаймын. Әлем айтады, тура түсіндім, жақсы жасауды. Нені қалайсың? Жақсы жасаудың ішіне не кіреді? Яқ маған жақсы жасаймын. Мен жақсы жасауды қалаймын. Я болмаса мен бақытлы болуды қалаймын. Әлем айтады, дұрыс түсіндім. Бақытты қалай бадырсаң, бақыттың ішінде не зат бар? Сен үшін бақыт не? Міне, сол сұрауға біз анықтық беруіміз керек. Енді міне, сатушыға бардық. Маған костюм шалбар бер. Сатушы сізден сұрады. Қандай костюм шалбар берейін? Мен бір семинар тренинг өте жақпан, маған қара реңді костюм шалбар керек. Менің размерім мынандай. Һәм мен тар костюм шалбар киемін. Стильный деп өзіңізге ұнаған
özünüzdün oyunuzdağı modun aytasız. Hem ol sizge anık kılıp taup beredi. Yani əlemge de tap sonday kılıp anıklık gerek. Bunu maşina hesabında aytıp beremen. Әлем sizden soraydı. Ne kalesen? Men maşina kalemen. Dürüst tüsündüm. Kanday maşina gerek? Mağan mınanday markalı maşina gerek. Markasını saylayınız. Markalı maşın bar. Kaysı rengi gerek? Mağan ak rengli mınanday markadegi avtomobil gerek. Tüsündüm sizge kaysı bol gerek? Avtomat korup kuma, mekanika ma? Mine. Әлемге biz maksetlerimizde anık-anık kılıp koyganımızda bizden arzularımız əmelge sal. Yani maksetimizde yer salamız. Demek, kuru kıyallap koya vermey, biz onu anıqlaştırmamız kerek. Hem de maksed ne, arzu ne, bunlarda biz bilip alımız kerek. Al endi arzu maksetke, joqarda aytıp öttük, her kimin özünün bir yolu var, arzu maksetke tez jetisuudun. Al endi Raya Hanım'ın yolunu isteyik. Endi arzu maksetsiz hiçbir insan bulmaydı. Her bir insan her gün özünün arzu maksetlerinin oyanadı. Hem de sonu aldığına maksat etip koyadı, hem soğan hareket etip atırdı. Şimdi köpçülüğümüzde bazı birlerimizde əmelge assa, bazı birlerimiz kaysıdır arzularımızı əmelge asıruda hareket etsek de bolmayatkan köremiz. Mineki bizler şimdi tajribemizge süyünüp, hem bilimimizge süyünüp, hem özlerimizden üstümüzde islep, sol rollarda əmelde kollap körgelerimizde ısı körsetuge alıp şıgıp atırmız. Енді арзу мақсатқа келетін болсақ, һәр бір адамның өзінің арзу мақсаты болады, бірақ оған қалай қайтып ерісуді білмегендігі үшін, білмесе де, білсе де, әйтеуір бір жерде дұрыс істеген болып ерісіп кетіп отырғандар да бар. Міне солардың қайсысы дұрыс, қайсысы надұрыс екенін іс көрсетуді оны айтып өтеміз. Енді біздерде келетін болсақ, һәр бір insanның ішінде қалайтұғын арзусынан қарағанда қалемейтұғын арзулары көп болады. Бірақ оны білмеген халда әлемге жаңағыдай Жәнібек айтқандай мына анықлық пенен беріп жүрген болады да, яғни заказды. Енді маған мынандай затты керек екенін айтады, бірақ қалеми тұғынлығы хақында ойлайды. Мысалы, жаңағы Жәнібек айтқандай машинды мысал келтіретін болса, маған Cobalt машин ұнайды дейді, бірақ қалеми тұғын жерлері көп болады. Мысалы үшін ақыл менен таңлайды, яғни ол Cobalt машинаның қайсыдыр жерлері қандай. Onun mınanday jerin almastıruu kerek, o mınanday uaqt aydaydı, ya bolmasa mınanday jerlerinde mınanday kemsilikleri bar, uje kalemeu ketip atırdı bir tareptin. Endi arzu kayakka jürsün. Endi paydası da bar, payda emes jağı da bar, ziyanı da bar. Endi arzu aldığa qarata jürü üşin biz paydasına da, ziyanına da köngen uaqtta bizlerde arzu maqsat əmelge asadı. Endi bul bir jağı. Endi qalğan jaqlarında bizler Сы көрсету дауамында хәммесін толық қылып түсіндіріп береміз. Енді біз қазір алжасбасақ, арзу ниетті қалай әмелге асыру керек, оны біз қазір басындамыз еле. Еле ары қарай жылжығанымыз жоқ, еле әрекет деген нәрсе бар. Арасында да біздер үшін арзу мақсатқа ерісу үшін ниет ету керек, әрекет ету керек болғаны. Біздердегі түсінік сол. Енді аз қарап тұрсақ, арзу етудің, мақсат қоюдың да өзінің үлкен-үлкен түсініктері бар екен. Енді өзім де қазір түсініп жетіп отырмын. Енді біз осы көрсетуіміз дауамында ұлымалық мәнісін алып қарайтын болсақ, бізде әр дайым негатив, позитив деген түсінік жүреді. Енді сондай біз бір адамнан мәслихат алып қоймаймыз. Мысалы, көлік алатын болсақ, 100 адаммен ойласамыз. Қандай айналу керек, сондай айналу керек. Мысалы, әз бір адаммен ойласақ, ол адаммен ойласып, және бір екінші адамға барамыз. Мынандай қылсам бола ма дейді. Яғни, 100 адаммен ойласақ, 100 түрлі мәслихат береді бізге. Һәм миымыз шалып кетеді. Кімдікі дұрыс, қайсынікі жөн, қайсынікі қате, соны біз білмей қаламыз. Һәм оның ішінде жоғарыда Рая ханым айтып отқандай, негатив пікірлер де бар. Ойбай, қой, ол машинаны алсаң, жаңағыдай оның май пәлен сом тұрады, оның запчастыларын, бұйымларын сырт елден алдыруға тура келеді деген сияқты сондай негатив пікірлер де бар. Келін енді солар хақында да айтып өтсеңіз, бұл қаншалы надұрыс, не үшін надұрыс, болмаса қаншалы дұрыс. Енді жаңа алдын айтып өткеніміздей, һәр кім енді мәслихат аламыз ғой. Сол уақытта сол мәслихат алып отқан инсанның өзінде де жеке пікір болу керек та.
Енді жеке пікір болу үшін ол инсанда да сәл білім болу керек. Білім дегенде біздерді көп адамлар жоғары оқу орнын түсінеді да, білімлі дегенде соны түсінеді. Ол білімлі деген емес, ол қайсыдыр бір пәннің, яғни қайсыдыр бір кәсіптің маманы деген де, хәмме нәрсені біледі деген емес, ол оқыды деген. Жағдай бір жоғары оқу орнында оқыды деген болды, хәмме затқа жауап тауып береді деген емес та. Білімлі дегенде мына өмірдің білімі бар да, өмірдің білімі. Міне, осы өмірдің білімін білетін адамдан сұрауымыз керек. Мысалы, біз мебель алажақ болсақ, көшеде отырған бекаршыдан емес, мебель сатушыдан, я болмаса мебель ісілеушіден маслахат сұрауымыз керек. А біз не қыламыз? Мебельден хабары жоқ адамнан сұраймыз. Ал енді машинаға келетін болсақ, қайсы машинаны алатын болсақ, сол машинаның ұстасынан сұрауымыз керек біз. Міне, сол маслахат алуда қателеспеуіміз керек. Көрінген адамнан маслахат ала бермеу керек. Мысалы, мен психология бойынша маслахат бере аламын. Ал машинаға келсе, мен машина бойынша маслахат бере алмаймын. Себебі мен тек қана машинаға басқарып білемін, бірақ оны оңлап білмеймін. Міне, машина басқару үшін машинаны 100% оңлап білу шарт емес. Біз тек басқаруды білсек болды. Ар жағын өзінің ұсталары болады. Яғни, тап сондай һәр бір істің өзінің маманынан сұрау керек. Ал денсаулық бойынша біз шипагерден маслахат алуымыз керек. А көпшілік адамдар денсаулық бойынша кімнен маслахат алады? Үйінде ауырып жатқан адамнан сұрайды. Үйінде ауырып жатқан адам сізге не хақында үйретеді? Әлбетте қайтып аурудың жолын үйретеді ол сізге. Міне, соның ішінде біз маслахат алғанымызда, ойласқанымызда жақсылап сол сұрай жақ адамымызға тұр беріп қарауымыз керек. Рахмет. Жүде дұрыс пікір. Әр затты өзінің маманынан сұрап маслахат алғанымыз дұрыс. Райхан, менде біз арзу ниет деп отырмыз, арзу мақсат деп отырмыз. Біз ересек адамларымыз. Сіз һәм біз белгілі бір дәрежеде білім иелеп, өмірлік тәжірибелерді иелеген адамбыз. Ал негізінде инсанда, енді кішкентай болады да арзу деген нәрсе болады. Арзулар қашан мақсатқа айланады? Неше жастан бастап һәм балаларға туры арзу ниет қоюды һәм оларға қалай ерсуді қайтып үйретсе болады? Енді арзу мақсатқа келетін болсақ, кішкентай балаларда арзу мақсат тезілейді. Не үшін? Себебі оларда ақыл 9 жастан ажыланады. Бізлерде адамдар ақыллы болып кеткеннен кейін жаңағыдай арзу мақсаттың пайдасын зиянын ойлап отыра береміз. Олар арзу мақсатты алдына қойды ма, суды мысалы үшін бубка қандай тартады? Міне, олардың миы сондай. Оларда тек қалппенен таңдау болады. Ақылды ұмман істетпейді олар. 9 жасқа шегем келетін болса, соның ішіндегі балалар арзу мақсатке сене береді олар. Ертеклерге де сенеді, образларға өзлерін кіргізеді олар. Жаңағы шағзада образларына өзлерін қоялады, тәсәуір күшлі болады оларда, көз алдына келтіру. Соның үшінде мына әлеміміздегі мұжизаларға олар сенеді. Соның үшінде тез тартып алады олар көп. Біздердің өзіміздің сеансларымызда да көп болған. Алдыңғы айтқан санаға шынығу үлгісін толтырған бір қызымызда да сондай өзгерістер болған. Сол бипол тренингларға келіп отырып ақ, бір мәрте Жәнібектің сеансына келіп, һәм де сол алдына қойған арзу мақсаттар тренингларына келген уақытта ол һәмме арзуларын жазып шыққан. Мегадағы мынандай-мынандай ноутбукты аламан, мынандай затларды аламан, компьютер аламан, һәммесін жазып шыққан. Һәм соған өзі пул тартқан. Сондай бір неде английскийден бе қайсыдыр пәннен ұтып шыққан сол қыз. Сол санаға шынығуды, миын шынықтырды, һәм өзін даярлады, арзу мақсаттарының үлгісін жазды. Қараң, бала мектеп жасындағы бала сондай үлкен-үлкен арзуларды әмелге асырып отырды. Соның ұшында балаларда тез ақыл жоқ болғаны ұшында әмелге асу тезірек болады үлкенлерге қарағанда. Енді арзу мақсатқа ерсудегі тек арғы тосықлар не? Инсанға алдыңғы көрсетулерде айтып өтіп едік, құдіретлі сана. Яғни бізге сана берілген. Сана бізлерді рауажландыру вазипасы, һәм қорғау вазипасы бізге бір зат болып қалудың алдын алады сана. Енді біз арзу қыламыз, ойлаймыз,
Дұрыс па? Һәр нәрсені арзу қыламыз. Соны мақсат қылып қойғанымызда біз санамызға бұйрық береміз. Яғни сананың вазипасы біздің қалеген нәрсемізді әмелге асырып беру. Біз арзу қылып жүргенде сана оны мақсат деп түсінбеуі мүмкін. Біз мен сол нәрсені істеймін деген уақытта сана өзіне өзі бұйрық береді. Яғни біз өзімізге өзіміз бұйрық береміз. Санаға бұйрық береміз. Сана ұсыны қайтып әмелге асырудың жолын ізлеп бастайды. Итбар берген болсаңыз, бір нәрсені көп ойласаңыз, мысалы, сіз машина алу хақында ойласаңыз, сізге машина хақында көп мағлұматлар келе береді. Қай жерге барсаңыз да сатылатын нәрсені, сатылатын машина, я болмаса сол машинаға байланысты темалар көп болады. Телевизорды қойсаңыз да сондай уақия. Телефонды ашып қарасаңыз, машина сатылу хақында информациялар. Яғни сана, санаға нені бұйрық берсек, сана сол нәрсені бізлерге тартып бере береді. Бәлкім мына жерде шығар сенің іздеген нәрсең, бәлкім мына жерде шығар деп сізді мақсатқа жақындата береді. Ал егер біз соны сенбей, ай, мен ала алмаймын, ол пайдасы жоқ деп мақсатты қойып болып, өзімізді өзіміз қорқытсақ, яғни санамызға, ай, бұның ілаж жоғау, бұған ер салмайман, бұл мен үшін қайда деп санамызға қорқу берсек, сана сол жерде мақсатты тоқтатады. Болды. Мен үшін, мен бұл нәрсені әмелге асыра алмайды екен, мен бұл үлкен, яғни аңсат емес нәрсе екен деп сана тоқтатады сол жерде. Енді көпшілік адам не қылады? Кішкентайынан басылап, әр түрлі мақсатлар қояды алдына. Һәм мақсатларын әмелге асыра алмағаннан кейін нәтижеде өзіне өзі тосып қояды. Менің қолымнан еш нәрсе келмейді. Һәм ол келешекте алдына мақсат қоя алмайды. Тосықты инсан өзіне өзі қояды. Яғни бір-екі мәрте сол қиыншылықларынан не болмаса, бір-екі мәрте түсінбесе, тоқтады. Соны бір нәрсе мәрте мақсатларын әмелге асыра алмай тоқтаса, демек сана басқа мақсатларды әмелге асыруға әрекет қылмайды. Себебі бірнеше мәрте оны қорқыттық біз. Ол да сана дегенде бір нәзік зат екен де. Өзі демек жығылған оқта жерде астанып жатып алмау керек, жығылған оқта бірден тұру керек, яғни оны мен әмелге асыраман деген сенім болу керек. Өзі негізі мотивация дегенде үлкен рөл ойнайды. Біздер жоғарыда айтып отқаныңызды, әйтеуір бір нәрсе болуы мүмкін, бірақ дегенмен жоғарыда өздеріңіз естіңіз, біздердің өздерімізге деген сенімсізлігіміз бір неше жетіскерліклерге ерісу дей нәтижеден тосып қояды екен. Демек, менің қолымнан келеді, әлбетте мен оны ептей аламын, маған әлем қарасады дегендей мәністі әлбетте алға әрекет ету керек. Енді мақсатқа ерісудің жолларының бірі, бұл енді мен бір-екі жерлерде күзеттім, бәлкім оны оларда интернеттен көріп алған болуы мүмкін. Мысалы, үйге, таза үйге көшіп барған шаңырақ, үйге қандай бұйымлар керек, не керек, әммесін жазып, сол күнде қарайтын айнасына қыстыр қойыпты. Әм олар, мен өзім білемін, олар нәтиже берді. Олар аламыз деген затын ізбезілікте алды, һәм алған затын айнадан деп алып қояды шетке қарай. Сол сияқты және де басқа қандай ұсылдар бар? Һәм ол ұсыл қай дәрежеде нәтижелі? Сіздің айтып отырғаныңыз да дұрыс. Оның енді анықтық кірткен олар ізбезілікте жазып шыққан, таңлаған, таңлауымыз амын іске түсіп тұрып жерде, һәм соған қарата әрекет еткен. Алға қарата енді арзуларына қарата әрекет еткенде соның ұшында болған мінекей. Енді оларда әлбетте психологлардан мәслихатлар алып сілеген болса керек. Енді хабары бар инсан болады да одан. Енді және бір айтайын дегенім, арзу мақсатты біз миымызда ойлап жүре берсек, сілеуім керек, сілеуім керек, я болмасам сол арзуды бізлер энергия беріп, оған ерсе алмауды ойлайтын болсақ, ол үлкейіп кете береді. Яғни ақылменен. Мысалы үшін сіз қазір өзіңізге машинаны қайсы уақытқа қоя аласыз алуды? Алдыңызға жаңа бір машинаны неше күнге қоя аласыз? Өзіңіздің алдыңызға қойған не болмаса, қайсы бір мақсатыңызға қысқа уақыттың ішінде ерісуге уақыт қоя аласыз ба? Қайсы сан өзінің алдына қысқа уақыттың ішінде арзуына ерісуге қоя алады? Міне, ондай сұрақ берген уақытымда көп мендегі өзіме қатынасып көрген адамдарда да
Даже 6 айга чекем, эбомасам 1 жыл, эң узагы 5-6 ай дегенлерди көргөн мен да мен. Не үчүн? Себеби ол акылын ойлады, акыл оган кандай не чыгарып берди? Сенин айлык дараматыңа карап туруп, мине мына убакытларда шама менен деген затты берди. Энди ол акыл менен арзуу максатты таңлады. Акыл менен сен эч убакта эрсе алмайсың. Акыл саган тек өзүңдүн бар имканиятыңдан келип чыгып иштен чыгарып берет сол затты. Таңлауыңды соған қарата қояды. Ал енді біз қалппенен қоятығын болсақ, қалп саған ансат жолды біледі ол апаруды. Сен қалбан қоялатығын болсаң, арзу мақсетке ансат ерсесең. Ақыл сені ұзақластырады одан. Яғни, анықлықпенен оған қалтасындағы пұлына, айлығына қарап тұрып ол шығарып береді. Қалп сені ансат-ансат жоллардан алып баруды біледі. Соған енді ол ойлайтын шығар, қаяқтан келеді пұл. Біздердің санамыз, мысалы үшін, соған таяр болған уақытта келеді. Мысалы үшін, таңлау менен таңлау низамы. Әрекет етіп біз бұл машинаны барып көруіміз керек. 1-2-3 мәртебе біз барып, сол арзуымыздағы үйді, яғни арзуымызда қайсыдыр оқу орайын бола ма, біз сол жерлерге барып көруіміз керек. 3 күннің ішінде біз 3-4 мәртебе барып көрген уақытта сол жердегі мұхитқа біздердің санамыз үйренеді. Көлігеді, сана сен сорап отырған затыңды көреді, тартысу күші бар іске түседі. Сол мысалы үшін машинаның энергиясы, сол үйдің энергиясы сізге өтеді. Сол энергия енді соған пұл тартады. Неге? Біздер соған қарата әмел қылған уақытта алдымызға қойған арзу мақсеттер әмелге аса береді. Енді және де бірінен айтып өтейін, арзу мақсеттің үлкен кішкентайы болмайды. Біздерде ойлаймыз ақылымызбен назатқа жетісу үшін мына рахым жыл керек деп ақыл менен ойлаймыз, бірақ әлемге ондайдың үлкен кішкентай деген зат жоқ. Соның ішінде біздер соны қалппенен қоюымыз керек. Яғни мына затқа қашан ерсе мен ойыңа, қиялыңа қайсы не келді, қалбіңнен қайсы дауыс келді, сол числоны жазып қоюымыз керек неге. Һәм соған қарата мен сол арзуыма ерсу үшін не істеп отырпан? Барып көрейін, әрекет етіп көрейін. Мінекей. Сол уақытта барлық низамлар іске түседі. Әне, біздердің арзу мақсетімізге ерсу үшін бұл да бір ансат жолдардың бірі. Енді арзу мақсетті мына сызылма менен де сіздерге түсіндіріп берейін, түсінікті болу үшін. Не, біздер ойымыздағы арзу мақсетлеріміз бұл мінекей. Енді бұл біз міне. Біз ойлаған арзу мақсет міне біздерден үлкейіп кеткен уақытта біз оны ойымызбенен, энергиямызбенен үлкейтіп жібердік мінекей. Бізлер бұндай үлкен затты алу қолымыздан келмейді деген түсінік бар бізлерде. Яғни бізлер өзлерімізге әпуайы болған затларды алып үйренгенбіз бізлер. Үлкен затларға бізлердің санамыз, ақылымыз санаға бұйрық береді, һәм бізлерде бұндай шарайт жоқ бұл затларға. Неге сондай нені шығарып бере береді? Соның ішінде біздер не істеуіміз керек? Әр күні біздер бұны барып көрген уақытымызда бұл кішірейді мінекей мынандай болып. Яғни сана үйренеді. Қорқулар, яғни комфорттан шығамыз біздер. Алдын бізге барып көрмей ойымызда ойлап үлкейтіп едік қой мінекей. Біз комфорттан шығу үшін әр дайым барып көре бергенде, һәм де біздің сорап отырған затымыздан да үлкен затларды барып көрген уақытта біз үшін мына затлар мынандай болып әкуай болып қалады. Мысалы, сіздің сорап отырған затыңыз, мысалы үшін, неше миллион болатын болса, одан да үлкен затлар бар көре беру керек. Сана үлкен-үлкен затларды көрді ме, біздердің сорап отырған затымыз мына жерде әпуай болып қалу керек. Әне сол уақытта біздерге әпуайы болған затлар тез ерісу үшін имканиятлар көбірек ашылады. Енді біз не тосқауыл етеді, не көмек береді, олар хақында айттық. Әлбетте санасы зейін әлгір адамлар, санасы күшілі адамлар оны да іліп алып, өмір тәжірибесінде сынап көрер. Ал енді сол арзу мақсет қылғаларымыз әмелге аспай атырса, ямаса уақыты созылып кетіп атырса, не істеу керек? Арзу мақсет әлбетте біздің пайдамызға істейді. Біздің мысалы күткен нәрсеміз келмей атырған болса, демек, біздің қазіргі жағдайымыз тайын емес. Мысалы, қазір Рая түсіндіріп бергендей, біз қазір ол нәрсені қабыл қылуға тайын емеспіз. Біздің мақсатымыз, біз сұраған нәрсе тұрыпты, тайын тұрыпты, әлем бізге таярлап қойыпты оны. Бірақ біз өзіміздің жағдайымызды туралауымыз керек. Яғни, сол нәрсе келген уақытта біз қалай қабыл қыламыз ол нәрсені. А бізге қабыл қылған уақытта біз көтере алмай қалуымыз мүмкін. Мысалы, яғни бізге жақсы емес жаққа істеп кетуінен
korkatuğun bolsaq, o nərse bizge kimi turadı. Bizge kaşan tayin bolamız, mısalı, apu ayıqıp tüsündüretuğun bolsaq, biz birinci klasta oqıp atırmız, ikinci klasqa ötü üşün bir jıl kerek boladı. Dürüst pa? Ya üç aydan kiyin, iki aydan kiyin biz ikinci klasqa ötüp kete almaymız. Biz bir jıl kütüwimiz kerek. Yani biz bilimnin hammesin alıp boluwimiz kerek, sodan kiyin hem uaqt ötü kerek, hem biz bir jasqa ösüwimiz kerek, hem biz ikinci klasqa ötemiz. Al bizdin kütüw atırgan närsemiz de tap sonday. Eger bizdin sanamız, mısalı biz ömir boyunca klastı dep alamız, mısalı kimdir mısalı 30-cı klas bolsa, mısalı mektepke salıştırıp adamlar tüsünü üçin süйтип айтамыз. 30-cı klas bolup durmuz, mısalı biz. Ol zat bizge 31-cı klasta beriledi. Demek biz 31-cı klasqa ötemen degenşe son närsenin sabır kılığımız gerek. Yani 31-cı klasqa ötemen degenşe nege berilmey atırıptı dep emes, nege bolmay atırıptı, ay paydası jok demey biz kütüwimiz gerek. Yani bir yıl gerek bolsa bir yıl kütemiz. Kaşan biz tayin bolganda keledi. Bizge alem her daim bizdin kalegen zatımızdı berip atırıptı. Tek kana insan özü tayin emes. Mine sonun sebebinden ol alamay atırıp. Hem de sabır degen närse bar. Biz sabır kılıp üyrenimiz kerek. Kütüwdü bilüwimiz kerek. Sabırlı bolumuz kerek. Köpçilik insan sabırsız. Mısalı egin eksek kança uakıtta ösüp çıkadı ol? 2 mövsüm, 3 mövsüm. Elbette. Biz egindi tastap 10 minuttan kiyin ösüp çıkuwun kalegendey gap da bul. Bizdin de sol arzularımız ekken eginimiz. Hem onu biz suğaruwumuz kerek. Egin ösü üçin suu quyuwumuz kerek. Al suudu ne kılamız? Biz bunu her daim sol närseni alıp atırgandai özümüzdegi mına içtegi sezimlerdi sezip bilüwimiz kerek. Al sol derecede köz aldığımızda keltiruwimiz kerek. Sol närseni alsam mende ne bolady? Men jağdayım kanday? Sonu işimizde sezimler arkalı sezip körüwimiz kerek. Eger bizde jaksı sezimler bolup atırma, demek o närseni biz jäne de jakalap atamız. Al eger bizde korkuw, kanday da bir nadurs pikirler kelip baslasa, mısalı oy ozat kesin men uytup kalsam ne kılaman, büytip kalsam ne kılaman. Mısalı apuay närse. Her bir insan maşinalı boluwdy kaleydi. Sana akıl kalep atırıptı, bırak sana ne kıl dep atırıptı? Hazırşe maşın kerek emes. Ne üçin? Vay, oğan benzin tölüw kerek. Oğan anazat tölüw kerek, oğan anazat tölüw. Hazır men mına tölemlerim bar, men maşinaga kalay onun nelerine tölem töleymen. Hazır mağan kerek emes degen neni sana ısırıp turadı da maşina. Hani sonun için biz her bir nesnesine, hazır raya aytkanday, jaksı tarafine de maşinanın sol jaksı emes tarafı. Yani tölüm tölüge de razı olumuz gerek. Onun şığımlarına razı olumuz gerek. Sol uaqtta gana bizden arzumuz emelge sadı. Demek, elbette biz joharda aytıp ötkenimizde jaksı, hem jaksı emes jağına тең де разы болсақ, біз оған тайын боламыз, һәм біз тайын болғандықтан біз қалаған затларымызға келеді. Ал енді біздердің де көрсетуіміздің уақыты шекеленген, әдеми көрсетуіміздің соңғы мәуірлеріне де жетіп келдік. Ал біз дәстүрімізге мұвафық Жәнібек ағамыздан уақыт тыңлаймыз. Енді күні менен мақсат хаққында айтып отырмыз ғой. Сана бізді қорғайды. Әлем әр дайым бізге жақсы болуын ойлайды. Бізге жақсы тарапын ойлайды да bizge neni dur berip atırgan bolsa, demek o närse bizge hazır kerek. Al bırak hazır bermey atırgan bolsa, demek hazır onun waqtı emes. Yani alem özü esip sanagın biledi. Soğan bir waqiyanı misal keltiremen, bir insan, jaksı jumıs istey tugun insan, jumısqa kelmey qalat bir gün. Onun basılığı, deydi de, menin jaksı istey tugun jumısşım, өзінің бағасын асырып отырыпты ғой. Жақсы жұмыс істейтінін біледі та, бұл жерде ол осы жұмыс жүрмейтінін біледі. Мен оның айлығын бір таңгаға көбейтемін депті. Ертеңіне жұмысқа кепті. Хам айлығына бір таңға қосып беріпті. Ол үндемей алып кетіпті. Хайран болыпты. Бұл неге? Бір таңға артық алғанына қуанбады да, хайранда қалмады, апай болып кетті депті. Және біраз жыл жұмыс істеп жүргенде, және бір күн жұмысқа келмей қапты да,
жаңағы басылығы және ойланыпты да, бұл егер мен азыр және жұмыстан қалсам және жұмысымды, айлығымды асырады ғой деп атырып, деп ойлап атырыпты ғой. Яқ, бұл сапар мен оның айлығын асырмаймын, керісінше бір теңгесін қайтарып аламын. Бір теңгеге айлығын кемейтемін депті. Һәм ертеңіне келіпті да, айлығын беріпті, бір теңгесін кемсіп беріпті. Ол және үндемей кетіпті. Басылық және қайран қапты да, не үшін бұл бұл сапарда қайран қамады, я болмаса менмен дауласып айтыспады ғой, не үшін үндемей кетті. Ертеңіне келгенде сұраймын депті да, жаңағы жұмысшысынан сұрапты. Мені бір нәрсе қызықтырып атырыпты. Өткенде мен сенің айлығыңа бір теңге қосқанымда еш нәрсе, ешқандай бір сезім білдірмедің. Ал екіншісінде айлығыңнан бір теңге алсам, және оған да бір пікір білдірмедің. Не үшін ондай қылдың десе, мен жаратушының, яғни әлемге со дәрежеде сенемін, әлемнің хақлығына да сенемін. Әр бір инсан өзінің несибесімен болады дегенді сіз маған көрсетіп бердіңіз дейді. Қалай көрсетіп бердім десе, сіз мен бір күн жұмысқа келмей қалғанымда, сіз бір теңге қосып бердіңіз, сол жұмысқа келмей қалған күні мен перзентім туылып еді. Яғни менің перзентімнің несибесін сіз қосып беріп едіңіз. Ал бір жылдан кейін бір күн жұмысқа келмей қалдым ба, сіз менен бір теңгені тартып алып едіңіз. Сол күні менің анам қайтыс болып еді деген екен. Яғни әлем кімге не беру керек екен, өзі жүді жақсы біледі. Өзі бір қозы туылса, бір жусаң артық көгереді деген аталыпта көп бар. Әр кім өзінің несибесіменен. Әлбетте, бұған ешкімнің күмәні болмаса да болады. Демек, көрсетуіміздің соңында әммесін бір түйіп, психологларымыздан көрсету соңындағы сөздерін тыңдаймыз. Енді мен әзір әр бір тест жауапларын күтіп отырған, студент болу арзусында отырған, әр бір жасларға айтатын арзу мақсетлеріне ерісуде бір маслахат айтпақшыман. Ең соңында біздер күніменен тартылу нызамын айттық, таңлау нызамларын айттық, неге? Ең соңындағы адамлардың әмелге асырмайтұғының бір нызам бар, беру нызамы. Яғни, сіз оқуға кіру үшін өзіңізде не бере аласыз? Мінекей сол сұрауды өзіне қою керек. Хар бір инсан өзінің ерсе жақ арзуын әлемге беру керек. Әлем оны іске асырып береді. Яғни, бұны тілде, ниетте. Хар біріңіз әлемдегі хар бір жасты оқуға кіріп кетуін тілеклес болын. Сол уақытта бумеранг нызамы сіздің де арзуыңызды әмелге асырып береді. Жүді әжейіп. Егер сіз бұл әлемде жақсы өмірде жақсы жасауды қалесеңіз, алдыңызға үлкен-үлкен мақсетлерді қойын. Әлбетте, біз бұл әлемдегі еш нәрсені ешкімнен қызғанбаймыз. Әлемде әр кімнің несибесі өзіменен. Бұл дүниеде қанша жетіскерлікке ерсеңіз де, қаншалы арзу ниетіңізге ерсеңіз де, біз сізден қызғанбаймыз, керісінше қуанамыз. Әлбетте, әр бір адамның, дөңгелегіміздегі адамлардың қуанышы бұл біздерге де шартлы түрде тәсір етеді. Демек, әмеше жетіскерліктерге ерсіп, арзу мақсаттарымызға ерсіп, қуанып, осындай әжайып күндерді көрсіп жүре беру несіп етсін деп бүгінгі көрсетуімізді шумақлаймыз. Алдағы уақытларда ATV телеканалында жақсы күндерді көрсеткенше, хош, сау, саламат болыңыз.